Birinci Karaşa günü Türkistan Köpsalalı Medisinalı Kolejinde Atanağa Kürmet Urpaq Aldındağı Mindet atlı jır müşairası bolıp ötti. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы демекші, аталған мүшәйраға қаладағы жоғарғы орта арнаулы білім ордаларының студенттері мен мектеп оқушылары қатысты. Алдын ала берілген байқау ережелері мен талаптары бойынша қатысушылар шешуші кезеңге тыңғылықты дайындықпен келгендерін көрсетті. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай мынау ата-аналарға құрмет, ұрпақтарға міндет атты бір мүшәйра ұйымдастырып жатыр едім. Мынау өздеріңіз білесіздер. Bayağıda bizim atabalarımız, atanaların kartları yine, yetimlerin balaları yine birgen nesil nesligenimiz, bolğandayımız. Cesirlerin birevdiğin yesin alına koyğandayımız. Bu degen bizim atabalarımızın sonunda bir keremet, lükün, mınav mədiniyette, mınav ruhani bay, tuğalar eken bül kösetet. Әлемдік мынау қазір біздің заманымызда қарасақ кейбір осындай жағдайлар кездесіп тұрады. Мысалға мінекі әкесі мен шешесінің қартайғанда қарттар үйіне беріп жатыр. Балалары үйіне беріп жатыр дегендей. Міне осындай мақсат, осындай нәрселерді әйтеуір шама шарқым келгенше болдырмаудың жолы деп осы ата-анаға құрмет туралы жастардың өздерінің жүрегінен шыққан шығармаларын жәндегі мүшәйра өткізуді жөн көрдім қаламызда. Мынау айтады ғой, әкең мен шешең өмірден өткеннен кейін дейді, оларға жаңағы пайғамбарымыз сол айтқан ғой, мысалға не тиет дегенде артынан дұға оқу. Дұға оқу арқылы Алладан сол кісілердің әйтеуір өмірде жіберген қателіктерін кешіруді кешірім сұрау. Ол кісілердің ең жақын жандармен қарым қатынасты үзбеу, құрмет көрсету, ол кісілердің өткен өмірдегі достарын ұмытпау, ол кісілерге де құрмет көрсету деген осындай хадисте айтылған. Мынау дұғаның өте пайдалылығын мына бір нәрсе мен де айтып кетеді пайғамбарымыз салам. Мына адам дейді өмірден өткеннен кейін амал дәптерінің бәрі жабылады дейді. Тек қана үш нәрсе жаңағыдегі жетіп тұрады дейді. Ол жаңағы бірінші мынау әке шешеңе арнап пақырларға жәрдем беріп тұру, садақа дейміз ғой, садақа беру. Соның сауабы арқылы Алла тағала сол кісілердің жәндегі деген нелерін кешіреді деген. Екінші, ол кісілердің артында қалған ілімі, пайдалы, халыққа пайдалы ілімі қалады дейді. Үшінші, артынан дұға оқып тұратын жәндегі парасатты ұрпақтары қалу дейді. Бір жазушы ағамыздың мына бір сөзі мен есімнен кетпейді. Рухани бай зиялы қауымы елдің болашағы жарқын әрі бақты деген. Мақсатым мен айналайын. Шамалы болса да жастарды осындай жәндегі қасиетті, тәрбиелік мәні зор қасиеттерді жүректеріне ұялату. Байқауда мен өзім Ататүрік мектебінде жұмыс істеймін. Қасымда Ілияс деген ақын жігіт бар. Сол жігіттен естідім. Содан қатысуға бел будым. Өзімнің анама арналған екі өлеңімді алып келдім. Жарыс мына тақырып өзектілігін еш уақытта жоғалтпайтын тақырып негізі. Ата-анаға құрмет, ата-анаға деген құрмет, ұрпақ алдындағы міндет. Ешқашан өзінің өзектілігін, өзінің маңыздылығын жоғалтпақ емес. Қыдырәлі ағаның ұйымдастырып отырғаны да көпке үлгі боларлық, көпке өнеге боларлық дүние. Жас ұрпақты ата-анасын сыйлауға, ата-анасын құрметтеуге және де жастарды өлеңге баулуға шақырады деп ойлаймын. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына байланысты ұйымдастырылған аталмыш жыр мүшәйрасының ұлтымызға тән отбасылық құндылықтарды дәріптейтін тағылымды шара болғанын залдағы көрермендердің көңіл күйінен байқалып отырды. Байқауда жыр додасына қатысуға тілек білдірген 78 үміткердің ішінен 15-і іріктелініп алынды. Жеңімпаздарды марапаттау рәсімі алдағы күндердің бірінде болмақ. Олжас Сүлесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран Түркістан.